И сэмэсэ сэшэмбэ 12-нче март яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанга чын яз кайчан килер? Шулар үтмәсен дип шундый үземне саклыйм инде. Резиновый сапогилар да бар. Республикада кар кайчан эреп бетергә мөмкин? Синоптиклар фаразын Рүзәл Шәрипов ишетте. Республикада юллар төзелә һәм төзекләндерелә. Обход МС Нижнекамскына быел берегә җыенабыз. Быел республикада имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм программасы буенча нинди юллар төзекләндереләчәк? Чулпан Касымова җиткерә. Яшел Үзәндәге сутнылар төзү заводы хезмәткәрләре бүген дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән очрашты. Главное, чтобы ожидаемые, задуманные реализовались. Я согласен. Очрашуда сүз нәрсә турында бара, нинди мәсьәләләр күтәрәләр? Гөлнәс Сәйфетдинова репортажы. Алдағы 10 күнде Қазанда күндіз температура плюс 2 градус тұрашак. Қойбір күннерді хатта плюс 5-ке жетешек. Кеше ертен шағарда 22 градус олқымылса, бүгін сезілірлік жылытты. Демек, біздің яқларда яз бошлана. Әмәл кесе келмейшек де білгішілер. Кыши корлы булганлыктан куркып күткән су басу ихтималы барыбер соклана. Шуңа күрә шәһәр бистәләрендә яшәүчеләр кабат кулга көрәк алды. Аларга район хакимиятләре дә ярдәм итә. Конау казырга, кар чыгарырга техника җибәргәннәр. Халык язгы үзгәрешләргә әзерме? Ташудан ничек сакланырга җыйналар? Рүзәл Шәрипов репортажы. Быел язның беренче айым айрыча тиз үзгәрүчән һава торышы белән шаккаттыра. Әле кичә иртә белән генә Татарстанда 20 градус салкын булса, бүген исә температура 0 тирәсендә. Һәм инде яз килеп җитте генә дигәндә, бүген иртән бөтен Татарстанны янәдән оппак кар каплап алды. Кинәт җылытып җибәрүнең тагын бер билгесе иртән кайбер районнарда туман төште. Табигат мартта гел көйсезләнә дисәләр дә, казанлылар мондый үзгәрешләргә алдан әзерләнеп бетеп булмый ди. Әле кыш китеп бетмәде бит әле, менә хамада тун киеп йөрибез әле. Пар күп булды, чаралар күрелгәндер. Су күп булыр инде анысы. Аяк киеме йөрибез, сулар үтмәсен дип шундый үземне саклыйм инде. Резиновый сапогилар да бар. Язга күчәбез инде. Киемнәр белән дә күчәбез. Пияж булмаса да, но настроение язгы бик әйбәт. Язгы күңелсезлекләрдән бигрәк тә үз йорты белән яшәүчеләр куркып тора. Казанның Яңа Савин районындагы Дуслык торак пунктын елда су баса. Ишек алларында күлләүкләр җыела башлаган инде. Яз саен су баса безне. Безнең язда су шунда агып тоша. Карны чистартабыз, су үйгә кермәсен. Казандагына да 400 йортка су керергә мөмкин. Аларда 1200-дән артык кеше яши. Шик тудырган барлык хуҗалыклар күзәтү астында дип белгечләр. Әйтик, Дуслык торак массивында урамнардан зур кар кертләрен чыгарыр өчен йөк машиналары җәлеп ителгән. Ну, җыела, да, җыела. Ну, убираться итәләр. Тракторлар, машиналар яхшы җыялар. Никогда такого снега не было. Карның моның кадәр яуганын гомеремдә беренче тапкыр күрәм. Шуңа кинәт кенә җылтып җибәрүдән куркам. Узган ел су баса башлагач башкарма комитетка гариза яздым. Шуннан соң 5 машина су суыртылып киттеләр. Белмим, быел кар сулары белән ничек көрәшербез. Бесплатно откачали воду, иначе провалились бы мы. Әлегә күзгә күренмәсә дә, елга күлләрдә боз да юқарам. Узган ел бу вакытта су астына китеп 4 кеше һәлак булган. Бәхеткә быел үлүчеләр юк, 7 кешене коткарып калганнар. Обращать внимание на запрещающие аншлаги, которые устанавливаются на опасных местах. Боз юка булган урыннарда без хәрәкәтне шикле торган билгеләр урнаштырабыз, әмма аларга игътибар итмичә дә кормак салучы балыкчылар күп. Яз башында бозда бәкеләрне күп тишергә ярамый. Зур төркемнәр белән җыелмаска кирәк. Боздан барганда 2 кеше арасында 5-6 метр калырга тиеш. Башкаларны коткарыр өчен һәр балыкчы үзе белән 15 метрлы аркан алса яхшы булыр иде. И быть готовым всегда оказать немедленную помощь человека, который идет впереди или сзади. Синоптиклар сүзләренчә, бүген Татарстанга антициклон керә башлады. Ул республикадан төньяктан килгән яуын төшемнәрне чыгарып, температураны көйләп җибәрергә тиеш. Пятница, суббота, воскресенье. Без җомга, шимбә, якшәмбә антициклон ягынтысында булачакбыз. Яуын төшемнәр температураның кискен үзгәрешләре көтелмәй. Төнлә 9-дан 4 градуска кадәр салкын, көндез 0-дан 5 градуска кадәр җылы булачак. А днем температура будет повышаться до 0 плюс 5 градусов. Хава температура
температурасына қорда иғынты ясы, бұйыл ол 92 сантиметр яуған. Инде іріп бітсе, 7-8 градусқа жылырақ болар едеді білгішілер. Күннер бұлытлы тұрғанға да қор күртілері зор әлем. Бір қияшлы күн, бірер сантиметр қорны әретер еді дейлер. Мұндай хауа тұрышы болғанда қор тез іріме ешек, ол қазір тығызланағына бұры. Әлігі Татарстанда қор қотламы 70 сантиметрға қадар жете, тығызлығын хәм қотылығын есепке алсақ, ол тезгіне юққа шыға алмай ешек. Бұл біз сүңгілерді ұзын, халық сынавышларына шансаң, бұ язының ошық меша келуіне бір дәлел. Әкірінләп жылытса, республикада су басу қорқынышы да зор болмай ешақ. Рузәл Шарипов, Ғаділ Мендубаев, Иоанн Ғасыр каналы. Вознесение трактының икінші шыратын түзу үшін 18 миллиард сумақша керек. Оның ертісін федераль грант бойынша оларға жиналар. Бүгін республикада тұрмыш қошырылышы ел проектлары тұрындағы көмәт үртінде ұзан отырышта сөйледілер. Бұл республикада 28 көпір яңартылы, 2 шақырымық түбек юлар түзілі хам цүкілендіріліше. Бұл үшілер имен хам сифатлы юллар ел көлем проекті бойынша бошқарылы. 8 миллиард сумнан ортақша құралған, 2 миллиардтан ортағы федераль, қолғаннары республика бюджетінден. Темыны Чулпан Қосымова дауым ете. Бұл башқаланың Ибрахимов урамындағы юлларды цикләндірілі шәкілер. Көргені біше олынды таушалған, бұразналар, шықырлар барлыққа келген. Қозанда имен хам сифатлы юллар ил көлем проекті бойынша 9 урамда асфальт яңартылашақ. Гаврилов, Капылов, Барузи, Химиклар, Маисеев, Сібір тракты хам Атар бестесіндегі өзек урамыда. Татарстанда юллар бар бір әйбәт тракты бұлымен бітен нелерге қарағанда. Юлның халаты бұла яқшы, ләкен оны яз келгенде бары бір пішірек. Қайбір орынлары бар, қайда арына ясарға керек. Башқалада бұйыл 2 көпірді цикләндіріләшек. Это мост по улице Школьная. Оның бірсі Константиновка бестесінің мектеп ұрамында, екіншісі Қадышта Соломка илғасы оша солынған көпір. Это что касается непосредственно программы безопасной качественной автомобильной дороги. Бұл Яршалы хәм Түбән Каманы урабызушы трассаны, Шәлі Баулы юлының Алексеевск хәм Әлмәт районлары орасындағы участогын, Қазанда Горки шассысындағы ішлеріні тәмамлау бұрышы тұра, Вознесение трактының бірінші үлішін 2025 елда қолланылышқа тапшырдылар. Қазір екінші участогы салына, онысын түләу литерге жиналар, бәйесі май айында белгілі болашақ. Екінші этабы 8 километрдан артық. Аны шлеп бітірер үшін 18 миллиард шамасы ақша керек бізге. Шының үшін федеральный жол идарасы білен сөз аппарабыз, правительственный комиссия өткенден сол, анда белгілі болайынды. Көпме федеральный грантқа туры келе, біз аның жартысын федеральный грант сұрап жібердік, 9 миллиардын деп айтик. Қалған 9 миллиардынан жартысын республика бюджетін, жартысы инвестор бюджетінің түзіпітерге деген сөз бары. Шылайық 208 шақырымлық түбәк юлары тізілі әхәм цикләндіріләшек. 28 көпір яңартыла. Озған ел республикада юлар салу үшін 240 миллиард сумнан артық оқша бөліп берілген. М-12 трассысы файдалануға тапшырылды. Оны түзігенде қойбір районларда юлар батылған. Олар тәртепке кетіріләшек, дейді министр. М-12 түзігенде 5 район әлікті региональный жолдары білен, местный жолдары білен. Біз мына обход МСН Нижнекамскіні бұл береге жиынабыз. Анда да Хайран районарының жолары әлікті 1000 километрға жақын ол жолары біз. Кім жолларын түзуді, қойсы районларда шол жолдар бұзылды, ол жолларына тәртіпке кетіреге деген сөз бар. Бұл қар көп болу себеплі 27 районның автомобиль юлларындағы 132 орынна су басарға мүмкінде жетекшілер. Прохождение паводка на данных участках будут организованы дежурство. Су басқан жерлерде мақсус инспекторлар кезі тұрашақ. Олар машиналарының еріп бұлатырған ұрау юллардан жіберешақ. Қазір көпірлер янында ішлер башқарыла, суыт көрі тұрбалары шестартыла. Патриатшы үшмалары қым, тош, қам, пышқы шөбі кіпі керек юрақларына әзірлеп қойды. Бұл районында ел сайын 2 көпірні су баса, шыңа оларыны уақытлы шаябарға тұры келі. Бұл шірке Келдурас хәм Қият ауылары янында. Язғы ташу шыры айыру шазур ұяулықны тәләп етеді жетекшілер. Мұндай күндерде оператив тіркімдер тулы әзірлікте тұрашақ. Шулпан Қасымова, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Рүстем Минниханов Әлмәтке іш сәфәрі барышында шәһәрнең үзәк хастаханәсендә яңа диагностика бүлеген ашуда катнашты. Ул дәвалау үзәге комплекс цикләндерү программасы буенча салына. Ә сәламәтлек ил күләм проекты ярдәмендә бирегә заманча медицина җиһазлары сатып алынган.
Яңа корпус ауруларыны қысқа уақыт ішінде қабыл етіп, тек шіріп диагноз қойырға мүмкінлік бере. Бұл өзек республиканың күн батышында медицина қызметі көрсетуіні жоғары дәрежеге көтере, деді Татарстан рейсі. Келешекте шәһәрнің сәлеметлік сақлау үлкесін үстіру керекілігін айтты. Әлмет районының үзек қастаханасы комплексында 3 қатлы үрияңа бина ашыла. Мұнда диагностика бөлігі орнашашақ. Тантанада Рүстем Мегнеханов, Татнеф жәмғиеті жетекшісі Наил Мағанов, район башлыға Тимур Нұғманов қатнашты. Дорогие друзья, приемно-диагностическое отделение, оно вводится в эксплуатацию. И, конечно, этот объект очень нужен в рамках модернизация, реконструкция всего комплекса – это улучшение качества обслуживания жителей не только Альметьевска, как я знаю, и ближайшие муниципалитеты к вам обращаются. Поэтому это еще большая работа. Рустем Мегнеханов қостахана территориясын тәртипке кетерге, автомобильдер куярға парковку ясарға кереклеген айтты. Диагностика бөлігіне текшеренерге келерге тілеушілер көп болашақ дейіл. Әлмет районы башлығы Тимур Нұғманов бұл блокның ашылуы келешекте ғыммен қостахана комплексының яңаруына зор адым деп санай. Табипларға ішлерге яңа мүмкінліклер ашыла. Иманым Камил, мұнда табипларға іш үшін ең заманша шартлар болдырылған, мұнда бек тә оңайлам. Бұл оқиға білен сізіні құтлыйым, бұл өзекте бізнің Әлмет районы қалқы өзлеріне керекли медицины ердемі алашақ. Хәм бұл қастахана тулайым район өзішіне де бір адым болашақ. И люди здесь, наши жители, получили самую современную помощь, которая будет позитивно влиять в целом на развитие нашего района. Ашылу тантанасынан соң Рустем Мегнеханов деола үзегі білен танышты. Мұнда компьютер томографы, рентген, хем башқа текшіріну жөйленмалары орнаштырылған. Олар ердемінде ауыр хәлдегі пациентларға тез арада диагноз көйірға мүмкін болашақ. Операция залларына юғары технологиялы жиһазлар қойылған. Сәлеметлік сақтау министрі Марсель Мегнуллин, Рустем Мегнеханов командағы цифрлы системаларының пациентлар мәнфағатын көзде тұтып орнаштырылуын осызықлай. Это крайне тяжелое. Для тяжелых раз в 4 часа должен подходить врач, писать дневники и прочее. Крайне тяжелый, каждые 2 часа. Если идет просрочка по времени, например, здесь больше 4 часов, начинает сигнализировать, моргать. Татарстан рейсі қостаханада күндізгі стационар бөлігін қорады. Мұнда тірнәкләндіру һәм деолану үшін физик көнігілер залары бар. СВОда қотнашқан харбилеріні қобыл етелер. Тірнәкләну курслары ұзышы егетлер білен Рустем Мегнеханов шақстан оралашты. Әлмет үзәк қостаханасы ол көп профилі медицины үзәге. Мұнда тәулік бойы ішләуші стационар, 2 сырхауқана, 2 участы қостаханасы, 6 амбулатория, 3 ғымуми практика табиының қабыл ету білмесі һәм 50 фаб бар. Фәрузе Мәжитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін республиканың дәулет кеңесшісі Минтимир Шаймиев Яшыл өзендегі Горький есіміндегі суднолар түзу заводына барды. Предприятиенің ішшенлігі білен танышты, цехларына қорады, қызметкерлер білен оралашты, заводта ғойлелері білен ішлеушілер бар, олар білен сөйлешті. Заводның 129 жылдық тарихы бар. Оның Идел елғасы бойында орнашуы Қора, Каспий, Балтық һәм Бошқа деңгіз бассейналарына корабльлер жіберу мүмкінлігі бере. Бұл елінің стратегик әһәмиетке ие предприятиелерінің бірсі. Минтимир Шаймиевнің қызметкерлер білен ұшырашуы хақында Гүлнәс Сәйфетдинова. Ешіл өзендегі завод илінің төп суднолар түзу предприятиелерінің бірсі. 100 жылдан артық тарихы бар. Шушы уақыт ішінде заводта 1500-нан артық деңгіз һәм елға кемелері түзілген. Бүгін завод нинди заказлар башқара, нинди қозанышлары бар, барысында Минтимир Шаймиевке сөйлейлер. Дәулет кеңесшісі қызметкерлер білен ұзақлап аралашты. Оның соңғы 10 жылда заводқа келгені болмаған. Предприятиенің ауыр уақытларын еске алды. Ғаят қиын 90-шы жылдар білен шағыштырғанда, қазір айырма жер білен көк арасы кібік дейлер. На что жалуемся? Так прямо сказали, если он приедет, скажите хорошо. Зарплата есть, работа есть. Минтимир Шаймиевнің кейфі көтеріңкі ойын күлкі білен сөйлеші. Это что, не жалоба? Нет, это документы чертежей. Гүзәрлік. Аллаға шүкір.
Узган ел бирде 8 сутны түзіп қолланылышқа тапшыралар. Заводта бүгін 4000 кіші қызмет қоя, орташа 43 яштегілер. Минтимир Шаймиев заводның ғана түгіл, районның өсіште болуын белгілеп өтті. Социалық десады өсіш рейтингінде олар узған ел 14-ші орыннан 11-ге көтерілген. То, что подвижки есть у вас в целом и в городе, отсюда и на рынках, и на рабочих местах, в зеленом доле подвижки есть. Ответственные продукции, которые, как и спички города, значит, промышленность, особенно оборонная, всегда ждала и ждет. И мы очень благодарны, что вы оправдываете. Заводта 20 хызмет династиясы бар ғойлы елі оңайынан Минтимир Шаймиев олар білен айырмы шырашты. Қойбір ғойлыларының заводтағы ғымми стажы 300-600 елға жеті. Түп ішілері қоқында еш буынны тәрбиелау, үлдегі өзгет турында да сүйлешілер. Экономика Российской Федерации сейчас за последний год, даже скажем, она существует. Потому что завод работает. Есть технологии. Создаем рабочие места. Один корабль. Бір корабль түзірішін көпме кіші күш қоя, не қадар жетіштіру мүмкінеклері жәліп етілі. Оларыны тез тұрғызырға керек, иқтисатта шулай өсе. Үшірашуда заводының ғыммен республиканың өсіште болуын белгілеп өттілер. Минтимир Шаймиев башқарған үшілерге соқлануларын айтылар. Вы, конечно, по жизни себе ставили вызов себе ставили. Сіз өзіңіз үшін зор мақсат қойып ішлейсіз, күшлі жетекші болдығыз. Біздің үшін өрнек те, ғұрырлық та. Шунды жетекшілер қоласында шлеуіз білен біз бәхетлі. Гуськов Хафизовлар ғайласы берді предприятиеге негіз солынғаннан берлі қызмет қоя. Когда твои родители работают на заводе. Сенің әтиенің, бабаң, әбиің, ерақ бабаң заводта ішлеген екен, башқа қынар тұрында ойламайсың да, кішкінеден үгдірісі үнәліш берәлер. 2 сағат барған шырашудан соң завод қызметкерлері білен фотоға түштілер. Бик көңілі шырашу болды. Минтимир Шаймиев кин көңілі кіші. Завод үшін ауыр елларда хәр уақыт ердем етті. Оның кішілер тұрында қойғыртуы көрініп тұра. Минтимир Шаймиев завод музейінде қорап шықты. Донлықлы өткені болған предприятиенің келешегі де үмітлі болуына сызық. Яшыл Лүзен районынан Гүлнәс Сайфеддинова, Рәмзел Ғарипов, Яңағасыр каналы. Қозанда ұзған қолығыры келешек ойынларын бүтін дүниеда түрлі шығанақлардан 3 миллиард топқыр қорағанлар. Ғоумен турнир миллионлаған күшіні жәлібеті. Қотнашушылар, жонаторлар, томошашылар, ұйыштырушылар. Бүгін Мәскеуінің Россия сегодня мультимедиалы матбуғат өзегінде ярышларға нәтиже осадылар. Классик спортлан виртуаль ойыннар өріліп барған, ғадәти болмаған форматны Россияда ойлап тапқанлар. Дроннар ярышы, роботлар күреші, лазертак, фиджитал футбол, баскетбол һәм башқалар. Ярыш майданнарында HD графика, электрон стадион кебек техник яңалықлар қолланыла. Это был фантастический проект. Келешек ойыннары ғажайып оңышлы проект болды. Оны өткеруде мінглеген кіші қотнашты. Бұл ұйыштырушылар, техник қызметкерлер, иғанашыларының ұрта қызмет жимыши. Олардың тұрыштығы білен әлігі ойыннар дүния көлемінде танылды. Келген қунақлар, спортшылар екі отына дәуім еткен беремге тең ярышларына көре хәм оларда қотнаша да алды. Фантастический симбиоз правообладателей казанской команды, наших партнеров уважаемых. Гламур ел яратушыларыны урманға шоқыралар. Онда туристларға робот-официантлар қызмет көрсетешек. Мұнды орынларыны қойда бұлдырғанлар. Туризм үлкесін үстірі үшінді районларда тоғын ненді мүмкінліклер бар. Бұқақта реальны Время интернет газетсінан ұқи аласыз. Республиканың актив шәхісләрі білен тоныштырыны дауым етебіз. Бүгін сөзіміз өрнек мұғалім, жәмәғат ішіліклісі, спорт яратушы Гүлшат Фәхриева турында. Ол Әтнә районының Құмырғожа ауылы мәктебінде 35 жыл рус тілі оқыта. Қол күреші білен шұғылләне. Хәзір сөйлеу мәшәкәтләрі білен мәшғүл. Ол Ташлы Қауал ауылында сөйлеу комиссиясы рәйісі. Мұғалімлік менің үшін құнар ғына төгіл әйеші өрі үшім дегілшат Фәхриева. Ол енді 35 елға яқын. Оқытушы болып үшілі. Балаларына рус тілі негізлеріне түшіндірі, әдәбиет дүниесі білен таныштыра. Дәрісте қазір әлікке методика білен ғынышы болмай. Балаларда яңалық керек, балаларға яңалық біле қызықсындырға керек. Бітін болған мүмкінлігімні, өзімнің бітін ішімні шушы қызметке бағышыладым. Ой, енді мектептегіне тәрбие беру төгіл, өзіңнің балаларыңа да тәрбие беру.
Укытушы болу белән бір рәттен Шейхабеддин Мәржәни исемендәге мәктәптә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып та хезмәт куя. Ул бәйрәмнәр уздыру, конференцияләр оештыру, дәрестән тыш чаралар үткәрү өчен җаваплы. 8 мартка да укучылар белән бергәләп концерт әзерләгәннәр. Иртән торып күзем ачсам, кояш кергән бүлмәгә. Кыяш түгел, әни кергән кызым дип дәшәргә. Рус теле укытучысы булса да, туган телендә шигырьләр язам, газета журналларда мәкаләләр бастырам. Гомумән, иҗатта кайнап яши Гөлшат Фәхриева. Ягымлы, нәзакәтле ханым һәм кул көрәше. Бер карашка монда ниндидер уртаклык та юк кебек. Тик Гөлшат Фәхриева инде 25 елдан артык шушы гадәти булмаган спорт төре белән шөгыльләнә. Район сабантуйларында аңа тиңнәре юк ди хезмәттәшләре. 2015 елда Татарстанның мәгариф хезмәткәрләре спартакиадасында җиңү яулый. Бу минем иң зур җиңүем, әйе, бу минем хоббием, иң яраткан спорт төрем инде бу минем. Хоккейны яратабыз, гаиләбез белән калыйбыз. Без спартакиадалар вакытларын, без олимпиадаларны калдырмыйбыз. Ишы кызыклы шөгыльләре белән бер рәттән җәмәгать эшләрендә дә катнашырга өлгерә ул. Инде 20 елдан артык Әтнәнең Ташлы Кавал авылында сайлау комиссиясе рәисе булып эшли. Һәр кеше үзенең гражданның активлыгын күрсәтергә һәм үтәргә бурычлы. Менә бары тик инде кеше үзенең фикерен белдергәндә генә илдә барган вазгыятьне аңлап, алдагы тормышның нинди буласын уйлаган кеше генә менә шушы уйлап, шушы сайлауларга барырга тиеш. Хатын-кызның эшен тавык та чүпләп бетерә алмый диләр. Бу сүзләр һич шиксез Гөлшат Фәхриева кебекләр турында. Җаныңны биреп эшләгәндә һәм чын күңелдән тырышканда гына уңышка ирешергә була ди ул. Индилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда ел укытучысы конкурсының шәһәр турында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Анда катнашу өчен 109 кешене сайлап алалар. Ноябрьдән февральгә кадәр мөгаллимнәр ачык дәресләр, мастер-класслар күрсәтә, тәрбияви чаралар оештыра, мәгариф өлкәсе белгечләренең сорауларына җавап бирә. Конкурсның иң яшь катнашучысына 22 яш, ә иң өлкәне хәзер лаеклы ялда. Олар 14 төрле номинациядә ярышты. Быел 2 яңа номинациядә өстәлгән дефектолог һәм логопедлар да үз кешеләрен сыный. Төп җиңүче Казанның 108 номерлы мәктәбендә физик укытучысы Радик Хабиров. Барлыгы 56 кешегә бүләкләр тапшырылды. 14 номинациядә җиңү яулаучылар Казанны конкурсның республика этабында тәкъдим итәчәк. С учителя начинается путь серьезной взрослой жизни. Мөгаллимнәр улы тормыш юлына аяк басырга ярдәм итәләр. Сез балаларны тәрбиялисез, белем бирәсез, аларның сәләтләрен ачасыз һәм яңа үрләр яуларга ярдәм итәсез. Укытучы һәм остаз елы тәмамланса да, без мәгариф өлкәсенә игътибарны кимитмәячәкбез. По развитию образования, по поддержке вашего бесценного труда. Казан филармониясында милләтебезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Флюра Сөләймановны искә алдылар. Аның тууына быел 85 ел. Кичәне сәнгать әһеленең аналар гимнына әверелгән җыры исеме белән Әниемә дип атаганнар. Зәйнәп Фәрхетдинова, Вил Усманов, Алинә Азат Кәримовлар, Зәринә Хәсәншина, эстрада йолдызлары Флюра Сөләйманова җырларын башкарды. Бу очрашуда тамашачы легендар җырчының үзен күргән кебек булды. Оештыручылар аны концертны алып баручы буларак тәкъдим итә. Тулырак Инзилә Хөсәйнова. Аның җырлары яши, онытылмый һәм буыннан буынга күчеп яңаша яңгырашала. Заманча аранжировка ясап, үзенчәлекле стильдә башкарырга тырышсак та, бу көйләрне тамашачыга Флёра апа кебек җиткереп булмый ди артистлар. Махсус белеме булмаса да, үзенә генә хас моңы, аһәңе, көчле тавышы аны легендар җырчы итә. Җырчы булыр өчен я шундый булып туара кирәк, я махсус белем алырга кирәк. Флёра апа чарагында инде ул шулай булып туган. Бернинди консерватория классларында утырмыйча гомер уздырмыйча гына халык күңелендә яшәп калырлык җырчы булыр өчен ул Флёра Сөләйманова булырга кирәк. Аның заманында җырланган бер җырын, аның инде сау булышу дип атала, современныйрак стильдә инде дәртлерәк, күңеллерәк итереп эшләдем, бәлки инде менә тамашага хуш килер дип ышанам. Флёра Сөләйманова Горький исемендәге клубка йөреп, Сара Садыковадан җыр дәресләре алган. Бөек татар композитор аның сәләтен күреп, зур сәхнәгә күтәрелергә ярдәм итә. Хәзерге яш буын исә Флёра Сөләймановның иҗат җимешләрен җыр сәнгатенең хәзинәсе дип атый. Аннан үрнәк ала. Менә тавышын тыңлый башлыйсың, менә бу Флёра апа дип аерып ала торган тавышы, үзенең аһаңы, үзенең моңы. Үзе белән шәхсән таныш булмаган булсак та, җырлары белән таныш, җырларын бик яратып башкарабыз. Флёра Сөләймановның юбилеен беренче тапкыр аннан башка уздырабыз. Тик тамашачы аның үзен күргән кебек булады оештыручылар.
Флюрапа, узидем дабер албаруши сифатандарак шига, мене шушлайт уляда пазан уздрга. Оралаш бара. Флюрапа сили, жершилар жирли. Күні сабуллашу, бал қыртан, айтырдыр там-там, көңіл қыларын тибіретірдей соғышлы жерларыда, көңілі сәрлерді бехисап Флёра Сулеймановының, әмі ең зор танылу алғаны әнееме дегені, ұшын мағынасында оналарының гимнына өрілген. Кішкенеден ук өзімнің жырлап, тыңлап өскен жырым әнеме. Ол енді біздің Флёрапаның репертуарында ең түп орын алып тұрадыр. Біз міне мұнда бүгін аны яш болым білен біргеліп трио квартет деп айтегенде, міне шылай біргеліп, қошылып шылай жырларға болдық. Тамашашы да шушы жырны күйлі. Бергенсің сен мина, ол нұрын таңынарының. Бергенсің сен мина, бар емін даланы. Индиля Хусейнова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бұл сейшембі яңалықлары еді. Рекламадан соң хауа тұршы тұрындағы мәғлюметіні Рәдес Ғарипов жеткірір. Әмін сіздің білен сау болашам. В честь 8 марта дарим автоледи iPhone за покупку нового автомобиля «Москвич» в дилерском центре «Луидор». До 31 марта купи «Москвич» от 1 миллиона 590 тысяч рублей в «Луидор» и получи iPhone в подарок. Кредит всего от 710 рублей в день и каска в подарок. Подробности по телефону 8 800 2002 402. Скачивайте мобильное приложение «Оплата за газ». Оплачивайте картой любого банка за газ и оказанные услуги без комиссии. Передавайте показания одним касанием экрана. Подключайте функции автоплатежа. Вам будет доступна история всех платежей и начислений, а также информация об установленном оборудовании и сроки поверки счетчиков. «Газпром Трансгаз Казань» рекомендует мобильное приложение «Оплата за газ». Это просто и удобно. Сағындырып қына келген Айдар Ғалимов Йозғы концерт білен Қозанда 16-17 март Уникс эксклюзив концерт программа. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Эксид. Только в марте с преимуществом до 1 миллиона 150 тысяч рублей. Пройдите тест-драйв в Эксид-центре РРТ на Чайкова 54Б. Подробности 207-0080. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Полезные товары с выгодой. Скидка 40% на 1000 товаров 12 и 13 марта. В магазинах «Улыбка радуги». Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова Республики Башкортостан представит грандиозную юбилейную программу в Татарстане. Билеты в кассах города. Госпрограмма на автомобили «Лада» работает. Новые автомобили «Лада» в марте по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Исенмесез, студияда Рәдис Ғарипов. Татарстанда температура көтерілі, хәзір толырақ файдалы мәғлүметтен соң. Яз, яңару шырым. Данил Мастердан түбән бейден кухни яке шкаф купыға заказ берерге ашығығыз. Март ахырына қадаргіне корпус жиқаслары 20%-лық ташылама білен тәғдим етілі. Тулы мәғлүмәтілі Қазандағы 267-166 телефонына шалтыратып біле оласыз. Яндекс Погода сервисі мәғлүмәтлері бойынша, Орша Бүйіктау Кухмарада бұлытлы қор яуашақ. Күндіз температура минус 1 градустан плюс 1 градусқа қадар, түнлі минус 3-4 градус. Буа қамы тамағы қойбышта болытлы болашақ, біраз қор фаразлана, күндіз температура 0 плюс 2, түнлі минус 4-5 градус болашақ. Шистай Мамадыш қам Нұрлатта да біраз яуым түшім, температура күндіз 0 минус 1, түнлі минус 3-6 градус. Түбен қамы ершілі қам Ақтанышта болытлы, қор температура күндіз 1-2 градус, түнлі 3-4 градус салқын.
Әлмәт баулы һәм Азнакайда температура көндіз минус 1 градустан минус 2 градусқа қадар түнлә минус 4-5 градус. Мұнда да болытлы һәм яуын түшім күтілә. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы, җирдә көндіз температура плюс 1 градус, болытлы болашақ, қар көтілмей, түнлә 3 градус салқын. Болгарда да күндіз 1 градус жылы, түнлә минус 4. Мында болытлы һәм яуын түшімсіз. Алабугада да болытлы болашақ һәм біраз қар яуашақ. Күндіз температура минус 1 градус, түнлә минус 3 градус. Аверс банкы шәхси затларға һәм корпоратив клиентларға банк хезмәтенең барлық төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Қазанда бұлытлы біраз қар яуашақ. Күндіз температура плюс 1, түнлә минус 3 градус. Атмосфера басымы нормадан юғарырақ 761 миллиметр. Жел күнбатыштан секундына яқынша 4 метр тезлікте, дымылық 68%. Жерінің магнит қырытыныш әліге шулар сіздің білен студияда Радис Ғарипов еді. Сау болығыз, Яңа ғасыр телеканалынан айырылмағыз.